Ал Қарағандыдағы Саран қаласының жұрты қыста жылусы қалатын түрі бар. Үйткені мұндағы жаңадан салынып жатқан қазандықтың жөнді жұмыстары әлі аяқталмаған. Саран қаласының тұрғындары алдағы қысты қорқынышпен күтеді. Өйткені бүтін бір қаланы жылумен қамтамасыз етеді деген жаңа қазандықтың құрылыс жұмыстарының жуырда аяқталуы екіталай дейді тұрғындар. Ал биліктегілердің уәде еткен жаңа жылу құбырлары мүлдем жоқ. Ал бұған дейін халықты жылтып келген 20 қазандықтың жұмысын тоқтатыпты. Енді амалдары таусылған көпшілік қақаған аязда үсіп қаламыз ба деп алаңдайды. Бізге пластикалық құбырларды темір құбырларға ауыстырамыз деді. Бірақ жұмыстардың еш қайсысы көрінбейді. Қыс болса жақындап қалды. И потому как отвечала наша администрация, я не верю. Я так думаю, что, наверное, этот год мы будем, в общем, у нас будет катастрофа. Жергілікті тұрғындар қаңтар айында басталған құрылысты биліктегілердің қадағаламағанын айтады. Қала басшысы соңғы кездері халықпен кездесуді қойған сөздерінше, тіпті бүгінгі жиынға да әкім мырза қарасын көрсетпей өзінің орынбасарын жібергені халық қонамады. Былтырғы жылы тұрғындарға қажетті деңгейде жылу бере алмағандарын мойындаған көмекшісі биыл қыстың қамын жазда ойлауға кірістік дейді. Жаңадан салынғалы жатқан қазандықтың бой көтеруіне 4 миллиард теңге бөлінгенін мәлімдеді. Жаңа қазандық автоматтандырылған, барлық жұмыстар компьютер арқылы атқарылатын болады. Ал мердігер компания жұмыстарды 42 айының соңына дейін аяқтаймыз деп сендірді. Айтуларынша қазір 2 пеш салынып, тағы 2-уін 20 күнде орнатамыз деп отыр. Барлық жұмыстар кестеге сай жүргізіліп жатыр. Қазір тіпті күшейтілген тәртіпке көштік. Біз қажетті материалдарды күтіп қалдық. Бірақ тұрғындар кестеге сай жүргізіліп жатқан жұмыстарды көрмедік деп ашулы. Сондықтан кейбірі үйлеріндегі шағын пештерді алғызбай отыр. Өйткені үміт артып отырған қазандықтың құрылысы қысқа дейін аяқталмаса, халықпен бірге әлеуметтік маңызы бар нысандарда жылудан қағылмақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысынан.